Армысыздар, ардақтағайын эфирде индекс ақпараттық сараптамалық қорытынды бағдарламасы. Өткен жұма жадымызда қалайша жаңғырды. Өңірдегі басты жаңалықтардың өрнегі қандай. Бұл турасында алдағы жарты сағат көлемде баяндайтын боламыз. Алдымен аптаға арқа болған ақпаратқа шолу жасайық. Осы аптада бірқатар кадрлық ауыс-түйістер орын алды. Аймақтың төрт ауданына жаңа әкімдер тағайындалды. Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлауын өткізуді қолдауға арналған іс-шаралар өтті. Ақмолалық делегация Ресей Федерациясының Омбы қаласында өткен халықаралық туристік көліктік форумға қатысты. Облыс орталығында Чернобыль құрбандарын еске алуға арналған шеру болып өтті. Осы аптада бірқатар кадрлық ауыс-түйістер орын алды. Аймақтың үш ауданына жаңа әкімдер тағайындалды. Ақмола облысының әкімі Ермек Маржықбаев Қорғалжын, Аққол және Есіл аудандарының активіне жаңа әкімдер таныстырды. Қазақстан Республикасының президенті әкімшілігінің және аудандық мәслихаттың келісімдері бойынша Берік Амантайұлы Жанбаев Қорғалжын ауданының әкімі болып тағайындалды. Өздеріңіз білетіндей, Бауыржан Сетқалиұлы Қайса Қорғалжын ауданының әкімі лауазымынан босатылып, Ақмола облысы әкім аппаратына ауысты. Бауыржан Сетқалиұлы осы ауданға қызмет үшін алғыс білдіргім келеді және жаңа жұмыста табыс тілейміз. Жаңа ғана Қорғалжын аудандық мәслихатының 38-ші кезектен тыс сессиясы өтті. Онда депутаттар Берік Амантайұлы Жанбаев Қорғалжын ауданының әкімі етіп тағайындауға келісім берді. Берік Амантайұлы Жанбаев 1968 жылы туған, Қарағанды мемлекеттік университетін және Қарағанды экономикалық университетін тәмамдаған. 1990-99 жылдары Арқалық қаласының орта мектебінде тарих пәнінің мұғалімі болып істеді. 1993-2000 жылдары жергілікті және орталық мемлекеттік органдардың аппараттарында жауапты лауазымдар атқарды. 2000-2012 жылдары Целиноград ауданы әкімінің орынбасары, 2012-2014 жылдары Ақмола облысы білім басқармасы жетекшісінің орынбасары болып істеді. 2015-2016 жылдары Нұр Отан партиясы Целиноград аудандық филиалы төрағасының бірінші орынбасары болып сайланды. Қорғалжын ауданы әкімі лауазымына тағайындалғанға дейін Целиноград аудандық мәслихатының хатшысы болып істеді. Жердің жағдайын жасапса, одан артық бізге міндет жоқ. Сондай ақ облыс әкімі Ермек Маржықбаев Аққол ауданының активіне жаңа әкімді таныстырды. Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің және аудандық мәслихаттың келісімдері бойынша Алпысбай Қуандықұлы Қайыржанов Аққол ауданының әкімі болып тағайындалды. Алпысбай Қайыржанов 1983 жылы туған, Ақмола облысы Шортанды ауданының тумасы. Мұхамеджан Танышбаев атындағы Қазақ көлік және коммуникация академиясын бітірген. 2006-2009 жылдары жекеменшік секторда істеді. 2009-2010 жылдары Шортанды ауданы Шортанды кенті әкімінің орынбасары, кейін әкімі болып қызмет атқарды. 2010-2014 жылдары Шортанды ауданы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы лауазымын атқарды. Ақкөл ауданы әкімі лауазымына тағайындалғанға дейін Шортанды ауданы әкімінің орынбасары болып істеді. Өңір басшысы Ермек Маржықбаев Есіл ауданының активіне де жаңа әкімді таныстырды. Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің және аудандық мәслихаттың келісімдері бойынша Серік Мырзасейітұлы Балжанов Есіл ауданының әкімі болып тағайындалды. Талғат Аманбайұлы Ерсейітов Есіл ауданының әкімі лауазымынан босатылып, ротация бойынша Бұланды ауданының әкімі болып тағайындалды. Талғат Аманбайұлы, осы ауданға қызмет үшін алғыс білдіреміз және жаңа жұмыста табыс тілейміз. Жаңа ғана Есіл аудандық мәслихаттың 44-ші кезектен тыс сессиясы өтті. Онда депутаттар Серік Мырзасейіт Балжановты Есіл ауданының әкімі етіп тағайындауға келісім берді. Серік Балжанов 1980 жылы туған, Есіл ауданы Есіл қаласының тумасы. Сәкен Сейфуллин атындағы Ақмола аграрлық университетін және Тұран Астана университеттерін бітірген. 2002-2005 жылдары Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігінің Целиноград аудандық аумақтық басқармасының маманы болып істеді. 2005-2015 жылдары жеке кәсіпкер, 2015-2016 жылдары Есіл ауданы Ауыл шаруашылығы бөлімінің басшысы болды. 5-ші шақырылған Есіл ауданы
аудандық мәслихатының депутаты болып сайланды. Күні бүгінге дейін Есіл ауданы әкімінің орынбасары лауазымын атқарды. Халыққа әрдайым жақын болу керек. Ең бастысы өздеріңізге артылған сенімді ақтау. Өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына барлық күш жігерді жұмсау. Әрине, өңірде шешімін таппаған сауалдар жетерлік. Соны тез арада шешу міндеті тұр жаңа әкімнің алдында. Жан-жақты қолдау көрсетіледі. Үмітті ақтау басты принципке айналу шарт. Есіл өңіріне жасаған жұмыс сапары барысында облыс әкімі Ермек Маржықпаев аудан орталығындағы өткен жылы ғана іске қосылған жаңа нысан орталық қазандықтың жұмыс барысын бақылады. Былтырғы жылы орталық қазандыққа 131 көпқабатты тұрғын үй, 112 жекеменшік сектор, 168 кәсіпорын және тағы бірнеше ұйым ұзын саны 411 нысан қосылған. Биыл тағы 67 нысанды қосу жұмыстары жүргізілуде. Аудандағы жылыту маусымы қалыпты режимде өтуде. Жұмыс сапарының қорытындысында облыс әкімі Ермек Маржықпаев ауданның жаңа тағайындалған басшылығына өңірді дамытуға қатысты нақты міндеттер жүктеді. Ақмола облысының әкімі Ермек Маржықпаев аудан активіне Бұланды өңірінің жаңа әкімін таныстырды. Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің және аудандық мәслихаттың келісімдері бойынша Талғат Аманбайұлы Ерсейітов аудан әкімі болып тағайындалды. Өзіңіз білетіндей Жұмажыбайұлы Нұркенов Бұланды ауданы әкімі лауазымынан босатылды. Ақмола облысы әкімі орынбасары болып тағайындалды. Яғни Бұланды аудандық мәслихатының 39 кезектен тыс сессиясы өтті. Онда депутаттар Талғат Аманбайұлы Ерсейітовке Бұланды ауданы әкімі лауазымына ұсынылған кандидатураға келісім бергендер үшін алғысымды білдіремін. Талғат Ерсейітов 1974 жылы туған, Астрахан ауданының тумасы, Целиноград ауыл шаруашылығы институтын және басқару институтын бітірген. Алғашқы еңбек жолын 1996 жылы Астрахан ауданы әкімінің аппаратында маман болып бастады. 1997-2007 жылдары Астрахан ауданы бойынша салық комитетінде түрлі жауапты лауазымдарды атқарды. 2007 жылы Астрахан аудандық мәслихатының хатшысы болып сайланды. 2009-2012 жылдары Астрахан ауданы әкімі орынбасарының лауазымында қызмет атқарды. 2012-2017 жылдары Астрахан ауданының әкімі осы тағайындалуына дейін Есіл ауданы әкімінің лауазымын атқарды. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев актив жиынында жаңа тағайындалған әкімнің алдына өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына байланысты зор міндеттер жүктеді. Өңір басшысы Ермек Маржықпаевтың Целиноград ауданына жұмыс бабындағы сапар барысында Ақмол облысының әкімшілігі мен Нұрай Строй компаниясы серіктестігі Целиноград аудандағы көппалалы және тұрмысы төмен отбасыларын тұрғын үймен қамтамасыз ету саласында өзара ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойды. Екі жақты келісімге қол қою сәтінде облыс әкімі Ермек Маржықпаев әлеуметтік жағынан әлжуаз жерлестерін қолдағандар үшін жергілікті кәсіпорындардың басшыларына алғысын білдірді. Наших сельчан хорошая новость, то что наша компания. Бұл елді мекен тұрғындары үшін жағымды жаңалық. Нұрай Строй компаниясы аз қамтамасыз етілген отбасылар үшін пәтерлер сыйға тартпақшы. Сіздің ұжымға шын мәнінде дәл бүгінгі күні отбасылық қиын жағдайға тап болған азаматтар атынан алғыс білдіргім келеді. Нарық заманында қайырымдылық жасап, көмек қолын созу әркімнің қолынан келе бермейтін шаруа. Мұндай игілікті істен Целиноград ауданының өзге де бірқатар ірі шаруашылықтары қалыс қалған емес. Родина агрофирмасы, Мәншік АЭ, ақтық серіктестіктерінің басшылары өз жерлестерінің баспаналы болуына тікелей атсалысқан. Бұл бағыттағы жұмыс алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев жұмыс сапары барысында Ақмол ауылындағы орталық бу қазандығының жұмысымен танысып, жаңадан бой көтерген Бақыт мөлтек ауданын аралады. Сонымен бірге Нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынған көп пәтерлі тұрғын үй аулы көгалдандыру мен инженерлік жүйелері құрылысының барысымен танысты. Жұмыс сапарының қорытындысы бойынша өңір басшысы Ермек Маржықпаев аудан орталығын дамытуға қатысты бірқатар нақты тапсырмалар жүктеді. Ақмола облысы елді мекендерінің 78% бас жоспармен қамтылған, яғни 617 елді мекеннің 482-сінің бас жоспар бар. Оның 105-і жаңадан жасақталды. Шучинск-Бурабай курорт аймағын дамыту мақсатында Шучинск қаласы мен Бурабай кентінің архитектуралық көрінісін жақсартуға қатысты эскизді ұсыныстар әзірленген. Қаржы мәселесі шешілсе, туристік елді мекендерді көркейту жоспарлануда. Облыс әкімі Ермек Маржықпаевтың төрағалымен өткен кезекті аппарат кеңесінде бұл бағытта нақты тапсырмалар берілді. Жиында сондай-ақ Ақмола адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жұмысы сөз болды.
Бас жоспар тәртіпке бастайды. Бүгінде Ақмола өңірінің облыстық маңыздағы қалалармен 17 аудан орталығы және 8 шағын қала 100% бас жоспармен қамтылып отыр. Елорда маңайында орналасқан 80 елді мекеннің бас жоспарын әзірлеуге басымдық берілуде. Бүгінгі таңда Астана қаласының айналасындағы 30 шақырым жер аумағында 42, ал 60 шақырым жер аумағында 38 ауылдық елді мекен орналасқан. Бұл ауылдарда халық санының шамадан тыс артуы байқалып отыр. Сондықтан әрбір елді мекен бойынша зерттеулер жасалып, жобалық шешімдер қабылданып отыр. 80 населенных пунктов, входящих в пригородную зону города Нұр-Сұлтан. Нұр-Сұлтан қаласының маңайындағы 80 елді мекеннің 65-ісіне бас жоспар әзірленді. 2018 жыл Новошимка, Семеновка, Родина, Приречная, Жалғызқұдық, Красноярка, Тасты, Оразақ, Отау түскен сияқты, Целиноград пен Аршал аудандарына қарасты ауылдардың бас жоспар әзірленді. Сонымен қатар Жібек жолы, Қостомар, Ижевская мен Шөптігөл ауылдарының бас жоспары мен үй құрылысы жоспарлары дайындалды. Қол жетімді баспана 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында бүгінгі таңда жеке тұрғын үй құрылысын жүргізу үшін берілетін жер телімдеріне мониторинг жүргізілуде. 2019 жылы 280 мың шаршы метр тұрғын үй салу жоспарлануда. Шағын және орта бизнес бағытында жаңа жылдан бері 60 нысан пайдалануға берілген. Смарт Ақмола инновациялық жобалар орталығы мен тұрғын үй қоры атты Ақмола облысының ақпараттық геопорталы құрылды. Сөйтіп өңірдің барлық елді мекендерінің электронды карталары әзірленді. Бұл ұлттық санақ кезінде пайдалануға ыңғайлы жоба болып отыр. Бас жоспардың дер кезінде әзірленіп елді мекендердегі құрылыстың жүруі, оның жоспары бойынша орындалуын бақылауда ұстауымыз керек. Әсіресе елорда маңындағы елді мекендердің геологиялық және гидрологиялық барлау нәтижелері, топографикалық суреттер, толық жоспарлау жобалары және басқа да жұмыстар жүргізілетін болады. Айта кетейік, жуырда жарнама туралы заңға өзгерістер енгізілді. Сондықтан өңір басшысы сыртқы жарнамаға қатысты заңнамалық актілер мен жеке кәсіпкерлерді таныстыру, оны халыққа жеткізу бойынша тиісті шаралар қабылдауды тапсырды. Жиында сондай-ақ Ақмола адалдық алаңы жобалық кеңсесінің мемлекеттік органдардың халық үшін ашықтығын және қол жетімділігін қамтамасыз ету туралы ұсыныстары тыңдалды. Бұл біріншіден мемлекеттік органдарды трансформациялау және кабинеттерді Open Space форматында орналастыру болып табылады. Жиын соңында өңір басшысы бірқатар сала мамандарына нақты тапсырмалар берді. Бұл халықтың әлеуметтік әлжуаз топтарына қолдау көрсетуді бақылауда ұстау, қарапайым заттар экономикасына бөлінген қаржының тиімді игерілуіне қатысты болды. Ал ауыл шаруашылығы басқармасына көктемгі егіс науқанына дайындықты қатаң назарда ұстауды тапсырды. Ақмола облысының ағымдағы жылдың алғашқы 90-дағы әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштері белгілі болды. Облыс әкімдігінде өткен жиында өңірдің өндіріс және инвестиция салалары көрсеткіштері талқыланды. Сондай-ақ жиында бюджет қаржысын игеру мен облыстағы жылу беру маусымының қорытындылары талданды. Жиынға қатысушылардың қатарында жаңа тағайындалған басшылар көп. Өңірде бірқатар кадрлық ауыс-түйіс орын алған. Облыс әкімі жаңа тағайындалған аудан басшыларына табысты қызмет тіледі. Жаңадан тағайындалған басшы полиция генерал-майоры Берік Сұлтанғазыұлы Біләлов бұған дейін құқық қорғау саласында еңбек еткен. Соңғы қызмет орны Солтүстік Қазақстан облыстық полициясы департаментінің бастығы. Өңір полициясын соңғы 3 жыл бойы нәтижелі басқарған Ержан Саденов Нұр-Сұлтан қаласы полиция департаментінің бастығы болып бекітілді. Күн тәртібіндегі үш мәселенің алғашқысы бірінші 90-дағы өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуы болды. Үш ай аралығында өңірдің өндіріс көлемі 162,7 миллиард теңгені құраған. Бұл өткен жылғы осы кезеңмен салыстырғанда 2,8%-ға артық. Дегенмен, облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының жетекшісі Қанат Дүзелбаев өңірдің кемшін түсіп отырған салаларына тоқталды. 2019 жылдың қаңтар-наурызында Ақмолаға 37,9 миллиард теңге инвестиция тартылған. Бұл өткен жылдың осы кезеңінен 12,1% аз. Сондай-ақ құрылыс саласындағы көрсеткіштер 5,4 миллиард теңгені құраған. Бұл тиісті кезеңмен салыстырғанда 16% төмен. Тұрғын үй құрылысы саласының қарқыны сақталып отыр. 3 айда 145 мың шаршы метр баспана пайдалануға берілген. Өндіріс, ауыл шаруашылығы, тұрғын үй құрылысы, көлік тасымалы мен байланыс саласында өсім байқалады. Негізгі капиталға тартылған инвестиция мен құрылыс жұмыстары көлемі бойынша көрсеткіштер төмендеген. Ауыл шаруашылығы саласы жалпы өнімінің көлемі 114,9%-ға артқан. Бұл мал шаруашылығының қарқынды даму негізінде орын алып отыр.
Аталған салалардың көрсеткіші тиісінше жаңа жұмыс орындарының ашылуына кері ықпал етіп отыр. Өңірдегі сәбилердің шетінеу деректері 2 есе артып, 27 жағдайды құрағаны мамандарды алаңдатуда. Келесі кезекте өңірдің қаржылық әлеуеті талданды. 1-90-дағы бюджет түсімі 16 миллиард теңгеден асқан. Бұл жоспардан 5%-ға артық. Десе де, қаржылық саланың да өз түйткілдері бар. Осы аралықта түрлі мақсаттарға 38 миллиард 798 миллион теңге жұмсалған, 644 миллион теңге игерілмей отыр. Бұл құрылыс туризм саласындағы жұмыс қарқынының бәсеңдеуімен байланысты. Өңір әкімдігіне салық түсірімдерінің көлемін қатаң бақылауға алып, тиісті қаржының бюджет қорын толықтыруын қамтамасыз ету қажет. Облыс бюджетінің шығыс көлемі 38 миллиард 798 миллион теңге. Бұл межелеген көрсеткіштің 98,4%-ын құрайды. Бұл өткен жылғы көрсеткіштен 0,2%-ға артық. Игерілмеген қаржы көлемі 32 миллион теңгеге азайған. Өткен қыста Сандықтау, Зеренді, Аршал аудандарының жылу қазандықтарында апатты жағдайлар тіркелген. Жиында өткен жылу беру маусымының қорытындылары бойынша тиісті шараларды қолға алып, қажетті энергия көздерін толықтыру мен тиісті жөндеу жұмыстарын атқару тапсырылды. В этой связи поручаем акимам городов и районов. Өңір әкімдеріне, тұрғын үй коммуналдық сала басшыларына келер жылу беру маусымына әзірлік жұмыстарын қолға алып, қазандықтардың техникалық жағдайын бағалау, жөндеу жұмыстарын атқаруды тапсырамын. Осы мақсатқа облыс бюджетінен 1,5 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаржыны қажет болған жағдайда жергілікті бюджет есебінен толықтыру көздерін іздеңіздер. Жылу беру мекемелерінің тиімді қызметін қамтамасыз ету мақсатында оларды сенімді басқаруға тапсыру мүмкіндіктерін қарастыру қажет. Жиын қорытындысы бойынша алдағы жұмыс жоспары анықталды. Оның әр саласы бойынша жауапты басшылар белгіленіп, облыс әкімінің бақылауына алынады. Ермек Маржықпаев сала басшыларына нақты 18 міндет белгілеп, 2-90-да тиісті нәтижеге қол жеткізуді қатаң тапсырды. Мағжан Жұмабаев атындағы Ақмола облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында Қазақстан Республикасы президентінің сайлауын өткізуді қолдауға арналған дөңгелек үстел өтті. Басқосуға шығармашылық және ғылыми зиялы қауым өкілдері қатысты. Жиында талқыланған негізгі мәселе 9 маусымға белгіленген кезектен тыс президент сайлауы. Қатысушылар ағымдағы жылдың 9 маусымына белгіленген кезектен тыс президент сайлауын өткізуге қатысты өз пікірлерін ортаға салды. Шын мәнінде еліміз ұлы өзгерістер қарсаңында тұр. Әрине, көптеген адамдар алдағы сайлаудан үлкен өзгерістер күтеді. Бұл біздің еліміз үшін маңызды оқиға. Жиынға қатысушылар сайлауға қатысу қаншалықты маңызды екенін айтуда. Жалпы халықтық сайлауға барып, лайықты үміткерге дауыс берейік деген келеді. Мәдениет бөлімінің мамандары да мерзімінен бұрын өтетін сайлауды қолдайтынын жеткізді. Сайлау бізге жаңа мүмкіндіктер ашады. Сондықтан әрбір көкшетаулық өз таңдауын жасасын дейді жиын қатысушылары. Расымен де бүгінгі таңда алдағы болатын мынау кезектен тыс сайлау мәселесі бүкіл халықтың көкейіндегі көкейтесті мәселе. Өйткені келесі сайланатын президентіміз қандай болмақ, елдің болашақ әлеуметтік, саяси, экономикалық хал-ахуалы қандай жағдайда дамиды және елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бұған дейінгі жүргізген барлық саясатының одан әрі жалғастыруының мәселесі туралы халықтың барлығының ойында. Сондықтан біз қазіргі таңда осы кезектен тыс сайлауды өткізуге барлық халық бір адамдай жұмылуға тиіс. Қоғам өмірінде маңызды сипатқа ие президент сайлауы қазақстандықтар үшін маңызды қадам. Сайлауға қатысу арқылы әр адам өзінің елге деген қамқорлығын білдірмек. Нұр Отан партиясының кезектен тыс 19-шы съезінде елбасы президент сайлауына билік партиясы атынан үміткер ұсынған болатын. Съезде қабылданған бұл шешімді еліміздегі ең ірі алтын өндіруші кәсіпорын Алтынтау Көкшетау серіктестігінің еңбек ұжымы қолдап отыр. Бұл туралы аталған кәсіпорын ұжымының қатысуымен өткен жиында айтылды. Алтынтау Көкшетау еліміздегі теңдесі жоқ алтын өндіретін алпауыт кәсіпорын. Бюджетке қомақты қаржы салып, жолдауда айтылған әлеуметтік мәселелердің оң шешілуіне зор үлес қосуда. Президенттік сайлау сияқты еліміздегі маңызды саяси науқанға қатысу бұл әрбір азаматтың конституциялық құқығы дейді кеншілер. Жиында ең ірі кәсіпорын еңбеккерлері көшбасшы партияның шешімін құптайтындарын жеткізді. Бүгін тарихи жағдай. Кәсіпорын жұмысшылар атынан Нұр Отан партия съезінде қабылданған шешімді қолдайтынымызды айтқымыз келеді. Жоғарғы билікке үміткер халықтың қалауымен демократиялық жолмен сайланады. Сайлау заңды және бейбіт түрде өтуі тиіс. Жалпы биліктің ауысуы бұл біз үшін бір сын. Сондықтан сайлауды бейбіт түрде өткізу арқылы біз өз еліміздегі тұрақтылықты сақтаймыз.
Төлеу Абдрахманның алтын өндіруші компанияда еңбек етіп келе жатқанына 10 жылдан асты. Осы уақыт аралығында ол еліміздің әлеуметтік экономикалық жағдайының әжептәуір жақсарғанын айтады. Сондықтан елдегі тұрақтылық пен бірлікті сақтау мақсатында алдағы президенттік сайлауға барша қазақстандықтар бір адамдай дауыс беріп қатысуы тиіс деп санайды. 10 жылдың ішінде біраз жақсы өзгерістер болып жатыр. Ол бәріне белгілі. Көріп отырық та саяси, сыртқы саясатта, ішкі саясатта жақсарып келе жатыр, адамның қарапайым халықтың жағдайды жақсарып келе жатыр, оның бәрі көріп отырық. Сондықтан Қазақстанның азаматтарды елдің саяси өзгерістеріне қатысу керек. Жиында мерзімнен бұрын кезектен тыс сайлаудың өтуі елдегі қоғамдық тұрақтылық пен ұлтаралық келісімді сақтауда маңызды рөл атқарады деген пікірлер айтылып, кеншілер барша қазақстандықтарды сайлауға бір адамдай қатысуға шақырды. Нұр Отан партиясының кезектен тыс 19-шы съезінде елбасы президент сайлауына партиятынан үміткер ұсынған болатын. Бұл саяси шешімді облыстық іскер әйелдер қауымдастығы да қолдап отыр. Облыстық іскер әйелдер қауымдастығы нәзік жандыларды кәсіпкерлікке тартуда, олардың саяси белсенділігін арттыруда зор үлес қосып келеді. Елімізде экономикалық және әлеуметтік жағдайда да алға сүйреуші үлкен күштің бірі ретінде қарасақ қателеспейміз. Сондықтан әрбір саяси науқаннан олар тыс қалмақ емес. Мен өз басым Нұр-Сұлтан қаласында өткен партияның съезінде елбасының ұсынылған кандидатурасын, яғни Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын толығымен қолдаймын, соған келісемін, өйткені менің ойымша дәл сол кісі елбасының саясатын жалғастыра білетін, еліміздің болашағын қамтамасыз ете алатын кісі ретінде танимын. Дөңгелек үстелдің мақсаты сайлауға келіп таңдау жасау және жұртшылықты белсенді қатысуға шақыру. Сонымен қатар тұңғыш президент елбасы мемлекет басшылығына ұсынған үміткерді қолдау. Выборы состоятся 9 июня, и я думаю, что Нұр Отан партиясының кезекті 19-шы съезінде елбасы президентке үміткерді ұсынған болатын. Енді маусым айының 9-шы жұлдызында еліміз үшін тарихи оқиға орын алғалы отыр. Яғни, президент сайланатын болады. Облыс пен қала азаматтары белсенді қатысады деген ойдамын және елбасының кандидатурасын қолдайды деген сенімдемін. Дөңгелек үстел басында жиылған нәзік жандылар съезде қабылданған шешімге бірауыздан оң пікір білдіріп отыр. Себебі өткелі жатқан саяси науқан қазақ елінің тағдыры үшін жауапты кезеңдерінің бірі. Облыстық іскер әйелдер қауымдастығының мүшелері бұл шешімді еліміздің болашақта тұрақты дамуы, әлемдік бәсекеге қабілеттілігі сондай-ақ бұқараның әл-ауқатының артып өсіп өркендеуі үшін маңызды екенін атап өтті. 9-шы маусымда бүкіл әлем Қазақстанда өтетін маңызды сәттің куәгері болмақ. Халық өз президентін сайлайды. Осы айтулы оқиғаға орай Нұр Отан партиясының кезектен тыс өткен 19-шы съезінде президент сайлауына үміткер тағайындалды. Партияның ұсынысын қолдау үшін Жас Отан жастар қанатының белсенділері Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінің жастарымен бірігіп форум өткізді. Нұр Отан партиясының 20 жылдық мерейтойы Қазақстан үшін қоғамдық саяси жүйенің темір қазығын айналды. Осындай айтулы жылда мемлекет басшысы сайлау науқаны да өткізілмек. Тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаев атап өткендей, ел ертеңі жастар. Сондықтан бүгінгі елдің жастары өз патриоттық сезімдерін оятып, азаматтық міндеттерін орындаулары аса маңызды. Қазақстан халқының болашағы үшін өз даусын берулері аса қажет, деді форум аясында сөз алған университет басшылығы. История показала. Тарихымыз көрсеткендей, берік мемлекетті құруда тәжірибесі мол, мақты саяси партияның рөлі орасан. Нұр Отан партиясының съезінде барлық партия мүшелері президенттік сайлауға үміткерді тағайындады. Ол Қасым Жомарт Тоқаев. Біз съез шешімін қолдаймыз. Біз партия шешімін қолдаймыз. Өңірдің жас көшбасшылары мен ұйымдастырылған форум аясында Нұр Отан партиясының 20 жылдық тарихында жеткен жетістіктері баяндалды. Сондай-ақ елдегі барлық өзгерістерге ықпал еткен Нұр Отан партиясының рөлі ерекше аталып өтілді. Өздеріңіз білетіндей, Нұр Отан партиясының съезінде Қазақстан Республикасының кезектен тыс сайлауына қатысатын кандидат тағайындалған болатын. Және сол Нұр Отан партияның шешіміне делегаттардың шешімін қолдау үшін бүгін осындай акция өткізіліп жатыр. Менің ойымша енді елбасымен ұсынылған кандидат жастардың арасында да, негізі қазақстандықтың арасында да үлкен қолдау алады деп ойлаймын. Жас Отан жастар қанаты мен Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінің өкілдері ұйымдастырған форумға 200-ге жуық жас қатысты. Олар президенттік сайлауға қатысатын үміткерлерді қолдау үшін флешмоб ұйымдастырып, алда келе жатқан сайлауға белсенді қатысатындарын танытты.
Білім беру мекемелерінің 600-ден астам башысы облыс орталығында жиылды. Олар заманауи мектеп, дәстүр жаңалық, жетістік атты мектеп директорларының форумына қатысты. Жиында білім берудің жаңаша мазмұны, сапалы және қолжетімді білім жүйесін жасақтау талқыланды. Ақмола облысы мектептерінің жетекшілері жиылған кең ауқымды форум 2 күнге жалғасты. Алғашқы күні ұстаздар өзара тәжірибе алмасып, түрлі секцияларда пікір білдірсе, екінші күн толығымен қазіргі білім беру жүйесіндегі жаңалықтарға арналды. Білім берудің жаңа мазмұны, педагогтың мәртебесі туралы заң жобасы, заманауи қоғам қажеттіліктері мен білім жүйесін ұштастыру тәсілдері талқыланды. Мұндай форумдар аясында күнделікті жұмыс барысында кездесетін нақты мәселелерді көтеруге мүмкіндік туады. Сіздер оларды талқылап, өзара шешу жолдарын сараптайсыздар, түрлі жаңа тәсілдер ұсынасыздар. Әрине, кейбір мәселелер жаңа көзқарасты, уақытты, қаржы көздерін талап етуі мүмкін. Олар сіздердің ұсыныстарыңыз ретінде қарастырылып, кейін жергілікті атқарушы биліктің іс-шаралар жоспарына енгізіледі. Бұл дегеніміз ұстаздардың талабы міндетті түрде жүзеге асырылатынын білдіреді. Форум қатысушылардың жоғары белсенділік танытқаны қуантып отыр. Педагогтар әсіресе білім беру саласындағы соңғы реформаларды қызу талқылады. Бүгінде Ақмола облысында 14840 ұстаз қызмет атқарады. Олардың 92% кәсіби аттестациядан өткен. Қазіргі өтіп атқанына директорлардың форумдары өте қазіргі күн талабына сай, қазіргі талаптар бойынша жаңартылған бағдарлама мен оқушыларға болашағымызға білім беру, білім сапасын арттыру мақсатындағы өте пайдалы кездесуде ойлайым. Форум өте жақсы өтті, жақсы деңгейде қазіргі күн талабына сай бұндай форумдар керек бізге. И очень актуально, что он проводится именно. Біз қазір жаңартылған білім мазмұнына көшудің келесі кезеңіне аяқ басқа отырмыз. Бұл форумның осындай маңызды кезеңде өтуі өте құптарлығыз. Себебі біз қазір атқарылған жұмысты бағамдап, күнделікті қызметімізде қолданып жүрген жаңа әдістемелердің оқушыларға пайдасын сараптауымыз қажет. Бүгінгі таңда бұл үрдістің оң нәтижелері көпшілікті мойындатып отыр. Биыл 6-шы, 8-ші, 10-шы сынып оқушылары жаңартылған білім беру мазмұнына көшеді. Біз жаңа кезеңде сабақты зерттеп, ізденіс арқылы игеру тәсілдерін қолданамыз. Жас буынды білім дәрімен сусындатқан озық педагогтар білім беру ісіне қосқан үлесі үшін Ақмола облыс әкімінің алғыс хаттарымен марапатталды. Ерен еңбегі еленген ұстаздар бүгінде мұғалімнің мәртебесі лайықты бағасын алып отыр дейді. Арасында да ұстазды ұлықтау ел ертеңіне қызмет етер, салауатты ұрпақ тәрбиелеудің бірегей тетігі. 1986 жылдың 26 сәуірінде Украина аумағында орналасқан Чернобыль атом электр станциясының 4-ші энергоблогында ең рапат орын алған еді. Қайғылы оқиға көптеген адамға радиоактивті зиян келтірген болатын. Апатты ауыздықтауға Қазақстаннан 30 мыңнан астам адам жұмылдырылып, ерлігімен көзге көрінді. Аталмыш оқиғаны еске алу мақсатында облыс орталығындағы Чернобыль құрбандарына арналған алаңда шеру болып өтті. Биыл Чернобыль оқиғасына 30 жыл. Аталмыш қасіретке Ақмола облысынан 3000-ға жуық адам қатысса, бүгінде соның 500-ге жуығы ғана қалған. Қасіретті оқиғаның ардагерлері халық жадында мәңгі сақталмақ. Облыс орталығындағы Чернобыль құрбандарына арналып орнатылған ескерткіш жанында қайғылы апаттың құрбандарын еске алу мақсатында шеру болып өтті. Шеру барысында батыр бабалардың құрметіне 1 минуттық үнсіздік жарияланып, рухына тағзым етіліп, гүл шоқтары қойылды. Атом электр станциясында орын алған апатқа қатысқан батырлар, егер соғыс жылдарында аталарымыз көрініп тұрған жаумен шайқасса, біз көзге көрінбейтін жаумен арпалыстық деп көз жастарына ерік берді. 1988 жылы Чернобыль апатында 4-ші блокта, 4-ші реакторында машина денесінде тазалауда болғанбыз. Бүгінгі күн сол Чернобыль апаты болған күн. Соған біз еске алуға барамыз, өзіміздің поликлиникасына жиналып отырмыз. Ақырғы осы Нұр Отанмен кездесіп болғанда поликлиникада өзіміздің ветеран поликлиника болған. Оны қазір неге городской поликлиникаға переименовать етті. Сонда кішкене льготтар берді Нұр Отанның арқасында, көмектің арқасында. Осы апатқа қатысқан ардагерлерді еске алу мақсатында 33 осы апат болғанына 33 жыл өткеніне орай міне барлық ардагерлермен міне жас патриоттық клубтармен қоса еске алу салтанаты өтіп жатыр. Жалпы осы Көкшетау қаласы төңірегінде осы Чернобыль апатын жоюға қатысқан өте көп ардагерлер бар. Соларға Көкшетау қаласының әкімдігі тарапынан, қала әкімі тарапынан үлкен көмектер жасалып жатыр. Оларды әрдайым есте сақтаймыз.
Бұдан бөлек Ақмола облыстық Чернобыль ардагерлері қоғамдық бірлестігінің атынан ардагерлерге химия әскерлеріне 100 жыл төсбелгісі тағылды. Естеріңізге сала кетейік, жалпы алғанда осы іс-қимылдарға 600 мың адам қатысты деген дерек бар болса, ешқандай жерге тіркелмегендердің саны да жетіп артылады. Келер ұрпаққа батыр бабаларының ұлық есімін таныту қашанда игі іс. Әлемдік қасіретке айналған апат құрбандары жас буынның санасында мәңгі жаңғырмақ. Өткен жылы облыстағы өндіріс ошақтарында 79 адам зардап шеккен, оның 17-сі көз жұмды. Ал ағымдағы жылдың басынан жұмыс барысында орын алған 11 жазатайым оқиға тіркелген. Қаза болғандар да бар. Облыстық еңбек инспекциясы жөндегі басқарманың мамандары келіп, түскен арыз шағымдар бойынша өңірдің өндіріс ошақтарына 523 тексеріс жүргізіп, 505 тәртіп бұзушылықты анықтаған. Бұл туралы өңірдің бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне арнап өткізген брифингте белгілі болды. 2019 жыл еңбек қауіпсіздігі мен еңбекті қорғау жылы деп жарияланып отыр. Осыған орай, өндірістік жарақатты төмендету, зиянды және қауіпті еңбек жағдайлары бар жұмыс орындарын азайту мақсатында жол картасы әзірленген. Жалпы өндірістегі жазатайым оқиғалар азаймай отыр. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, еліміздегі жұмысшылардың 23% зиянды еңбек жағдайында жұмыс істейді. Өңіріміздің өндіріс ошақтарында өткен жылы 79 адам зардап шексе, ағымдағы жылдың басынан 11 адам жазатайым оқиғаға тап болған, оның үшеуі қаза тапты. Еңбек инспекциясы мамандарының жүргізген сараптамалық деректеріне сәйкес, жұмыс берушілер еңбек заңнамасы талаптарын негізінен қауіпсіздік пен еңбекті қорғау саласында бұзатын көрінеді. Бұл барлық тәртіп бұзушылықтың 7.1% құрайды. Выявлено 505 нарушение. Тексерістер барысында 505 заң бұзушылық анықталды. Нәтижесінде жұмыс берушілерге 370-ден астам ұйғарым шығарылды. Әкімшілік жаза ретінде 13 миллион 700 мың теңгеден астам сома өндіріліп алынды. Негізінен жалақыны уақытында төлемеу, заңсыз жұмыстан шығару, үстеме ақы төлемеу сияқты заң бұзушылықтар орын алады. Сонымен қатар өндіріс ошақтарында еңбек қауіпсіздігі сақталмайды. Сондықтан жазатайым оқиғалар орын алады. Оны бізден жасыруға тырысады. Ақмола облысының мемлекеттік еңбек инспекторлары өткен жылы заңды және жеке тұлғалардың 1700-ден астам өтінішін қараған. Оның 101-і қауіпсіздік пен еңбекті қорғау мәселелеріне қатысты болды. Жалпы өндірістік жарақаттану бойынша Бұланды, Зеренді, Сандықтау және Көкшетау мен Степногорск қалалары көш бастап тұр. Облыстық туризм басқармасының жетекшісі Ерлан Мұрат бастаған ақмолалық делегация Ресей Федерациясының Омбы қаласына барып келді. Олар екінші халықаралық туристік көліктік форумға қатысты. Сапардың қорытындысы туралы алдағы бейне материалда. Омбы қаласы қазақстандық делегаттарды құшақ жая қарсы алды. Шара басталғанға дейін қос тарап шекаралас өңірлердің туризмін дамыту бойынша бірлескен іс-әрекет жоспарын талқылады. Солтүстік Қазақстан және Ақмола облыстары туризм басқарма жетекшілерінің баяндамалары тыңдалды. Теріскей өңірде Имантау Шалқар курорттық аймағын дамыту үшін арнайы жоспар құрылып жатқан көрінеді. Новосібірліктер таяуда Ақмола өңіріндегі Бурабайға келмек ниетті екендіктерін жеткізді. Жиында сондай-ақ қазақстандық Лапландияны дамыту тұрғысында ұсыныстар айтылып, ойлар ортаға салынды. Мы видим, как отношения наши. Туризм саласындағы ынтымақтастық екі тарапқа да тиімді болуы тиіс. Өзара туристер алмасу қажет. Егер біздің жаққа келетін демалушылардың басым көпшілігі медициналық қызмет, білім алу бағытында болса, Қазақстан аумағына сапарға шығатын туристер таңғажайып табиғи жерлерге саяхаттайды. Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясының ынтымақтастық форумының қарсаңында екі жақтың байланысы нығая түсетіндігі бізді қуантады. Қос тарап кездесу барысында шекаралас жатқан аймақтардағы ауыл шаруашылық экотуризм салаларын дамытудың өзекті мәселелерін пысықтады. Кедендік аймақтағы кедергілер мен құжат рәсімдерін жеңілдету шаралары да назардан тыс қалмады. Бұл тұрғыда Ақмола облысы бірлесе жұмыс атқаруға тас түйін әзір екендіктерін білдірді. Мы прибыли в город Омск для участия. Біздің осы сапарымыз тур операторлардың географиясын кеңейте түсуге зор ықпалын тигізетін болады. Бүгінде бізге келетін туристердің 30% Ресей Федерациясынан келеді. Сол үшін мұндай кездесулердің мәні мен маңызы өте зор деп есептеймін. Екі ел арасындағы өзара ынтымақтастық одан әрі беки түсуіне өзіндік үлес қосатын болады. Статистикалық мәліметтерге сәйкес 2018 жылы тамыды елдерінің арасында Ресей Федерациясынан келетін туристердің саны бойынша Бурабай курортты аймағы көш бастап келеді. Омбылықтар үшін Шушинск-Бурабай өлкесі таңдаулы үздік бестіктің қатарында. Ақмолалық делегация екі ел арасындағы ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға өзіндік үлестерін қосатындықтарын ерекше атап өтті.
Ерментау ауданының археологиялық ескерткіштер туралы алғашқы жинақ жарық көрді. Облыстық тарихи мәдени мұраларды қорғау және пайдалану орталығы мен Қазақстан Республикасы ұлттық музейіне қарасты Халық қазынасы ғылыми зерттеу институты қызметкерлерімен бірлесіп атқарылған бұл тың еңбекке 199 сәулет ескерткіші енгізілген. Халық қазынасы ғылыми зерттеу институты өкілдерінің айтуынша, Ерементау ауданында бұған дейін 30-дан астам сәулет ескерткіші болған. Енді осы зерттеу жұмыстарының арқасында олар жаңадан 160 ескерткіш танықтаған. Олардың әрқайсы, яғни 200-ге жуық сәулет ескерткіші тізімге алынып, бір кітапқа жинақталып отыр. Кітаптағы сәулет ескерткіштері фотосуреттермен көрсетіліп, графика арқылы сипатталған. Бұл тек қана жұмыстың бастамасы. Енді алдағы жұмыстар Ақмола облысы әкімдігі тарапынан да қолдау табыла отырып, бірлесе қаржыландырады деген жоспардамыз. Қазіргі таңда бұл жинақ таза Қазақстан Республикасы Білім және Ғылым министрлігінің гранттық жобасы нәтижесінде жасалынған далалық зерттеу және де кітапты басып шығару жұмыстары болып есептеледі. Соның негізінде биылғы жұмысын жалғасы ретінде Целиноград ауданын алып отырмыз. Бұл зерттеу жұмыстарының тағы бір жаңалығына келер болсақ, геоақпараттық құралдар арқылы ескерткіштердің картасы жасалды. Енді спутниктік жүйе арқылы кітаптағы ескерткіштерге сақтау қорғау жұмыстары жүргізілетін болады. Яғни, ескерткішті біреу бұзған немесе тонаған жағдайда, сондай орналасқан жері өзгерген болса, онда мұндай фактілер геоақпараттық жүйемен тез арада анықталып, оған себепкер болған жандар заңмен қатаң жазаланбақ. Бұл геоақпараттық жүйелердің бір тағы бір артықшылығы сол қазіргі әгінде жерді қашықтықтан зондтау әдістері дейді ғой, космостық снимктармен бәрімен біріктіруге мүмкіншілігі бар. Яғни оның астындағы әгінде негізі дейді, картографиялық негізін ауыстырып отыруға болады. Яғни космос снимктарды қоюға болады, аэроснимктарды қоюға болады, яғни географиялық байланған, яғни нақты толық сол жерге. Яғни егер әр түрлі кезеңдерде түсірілген космостық суреттер болатын болса, соны әгінде уақыт өте қалай өзгеріс болғандығын көруге болады. Мұндай сәулет ескерткіштерінің жинағы жалпы Қазақстан бойынша жасалуда. Ең алғаш Жамбыл облысының сәулет ескерткіштері жинақталып, жарыққа шығарылған. Міне енді Ақмола облысына кезек келіп, Ерементау ауданынан бастау алған зерттеу жұмыстары Целиноград ауданында жалғасын таппақ. Бұл игі шаралардың барлығы тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру және ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламалық мақалалар аясында атқарылуда, дейді Халық қазынасы ғылыми зерттеу институтының өкілдері. Осы аптада ұстаздар арасында бастау алған дәстүрлі мұғалімі 2019 қалалық байқауының үздіктері анықталды. Қатысушыларды салтанат түрде марапаттау рәсімі облыс орталығындағы IT мектебінде ұйымдастырылды. Аталмыш байқау 2012 жылдан бастап өткізіліп келе жатыр. Шара барысында кәсіби тұрғыда өз біліктілігін көрсете білген ұстаздарға алғыс хат пен ақшалай сыйақы табыс етілді. Ұстаздар қауымын Көкшетау қалалық білім бөлімінің басшысы Бейбіт Жүсіпов арнайы құттықтады. Очень отрадно, что наши конкурсанты. Біздің ұстаздардың қай жағынан болмасын, әрқашан көш бастап келе жатқандары көңіл қуантады. Соңғы үш жылда біздің мектеп ұстаздары облыстық байқаулардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері болып келеді. Ал мектепке дейінгі ұйымдардың тәрбиешілері соңғы екі жылда қатарынан облыста жүлдегер атанып келеді. Мен бұл көрсеткіштерге өте қуаныштымын. Бұл жылы жеңімпазымыз Көкшетау қаласының намысын лайықты қорғап, жүлделі орынмен оралады деп сенеміз. Марапатқа ие болған ұстаздардың қатарында Ирина Маслова да бар. Үздік педагог 2019 атанған ол, ұрпақ тәрбиелеуде балалардың қабілетін дамытуға баса мән беретінін айтады. Я впервые участвую. Аталмыш байқауға алғаш рет қатысып отырмын. Байқаудың жоғары деңгейде өткенін атап айтқым келеді. Барлық қатысушылар өздерін тек биіктен көрсете білді. Ұстаздардың дайындығы жоғары деңгейде болды. Әрине, мұндай байқаулар жас мамандарға үлкен серпіліс береді. Барлық ұйымдастырушыларға үлкен алғысымды білдіремін. Үздік педагог 2019 алғыс хатымен және қаржылай сыйлықпен қаланың 47 ұстазы марапатталды. Олардың қатарында Юрий Гагарин атындағы нөмірі 33-ші балабақшасының тәрбиешісі Айнұр Қадырбаева мен Мәлік Ғабдуллин атындағы көп тілді оқытатын нөмірі 3-ші мектеп гимназиясының мұғалімі Самал Ахметжанова бірінші орынға ие болып, Көкшетау қаласы әкімінің ақшалай сертификаты табысталды. Ал гран-при иегерлері нөмірі 37-ші өркен балабақшасының тәрбиешісі Ирина Маслова мен нөмірі 6-ші мектеп лицейінің мұғалімі Гүлсұлу Қасенова Көкшетау қаласы әкімінің 100 мың теңгелік сертификатына ие болды. Гран-при иегерлері облыстық байқауға жолдама алды.
Шахмат пен дойбыдан тыл және ұлотан соғыс ардагерлерінің арасында 16-шы облыстық турнир жалауын көтерді. Дәстүрлі ұшқыр ой мен зияткерлік спортына аудандық және қалалық ойындардың бірнеше мәрте жеңімпаздары келген. Шахмат ойыны жас талғамайды. Алайда бұл турнирге 65 жастан асқан ер азаматтар мен 59 жасты еңсерген әйелдер қауымы қатысуға мүмкіндік алып отыр. Сайыстың салтанатты ашылу рәсімі облыс орталығындағы Бурабай спорт кешенінің интеллектуалдық ойындар орталығында өтті. Жарыс ұйымдастырушылары қатысушылардың дайындық деңгейі айтарлықтай жоғары екендігін жеткізді. Облыстық соғыс және еңбек ардагерлерінің облыстық спортпен бірлесіп өткізетін сондай бір көптен күтетін үшін айту керек ақсақалдар үшін үлкен шара. Биылда мінекей сол дәстүрді жалғастырып қазір өткізгелі жатырмыз. Биыл енді тағы да бір ерекшелігі жеңіс күні және 1 мамыр Қазақстан халқы бірлігі күні де арнап жатырмыз. Айта кету керек, облыс орталығында шахмат пен дойбының шілігін шақ майын шетін 70-ке жоқ зейінді зейнеткерлер үшін арнайы клуб та жұмыс істейді. Солардың бірі 80-нің сеңгіріне жуықтаған көкшетаулық Сәкен Тәңірқұлов. Кім мынау ардагерлерге жасы келген кісілер пенсиядағылар солар ойнаймыз. Мен өзім бірнеше қабат тосында участвовать, 4 қабат чемпион облысы болдым. Шахмат пен дойбыдан ұйымдастырылған облыстық турнир 2 күнге жоспарланған. Ойын жеңімпаздарына республикалық жарысқа жолдама беріледі. Сондай-ақ сайыс жүлдегерлері облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы мен ардагерлер кеңесі атынан кубоктар, медальдер мен грамоталар және бағалы естелік сыйлықтармен марапатталатын болады. Өңірдің өзекті деген ақпаратын 7 күннің жілікті жаңалығын жеткіздік. Жаңапта жағымды жаңалықтарға толы болғай. Эфирде келесі жүз өскен шағайын.